Ол бәрін сезеді, бірақ үндемейді, себебі ол әйел. Барлығы ұйықтап қалған, бірақ ол ұйықтаған жоқ. Ол ана, ол түннің тыныштығында да ояу. Күйеуінің үнсіз қабағына қарап, не керек екенін ұғынатын жар. Шаршаса да, бәріне үлгеруі тиіс, себебі бәрі солай үйренген. Ол шыдайды, ол сабырлы, ол мықты. Бірақ ол жай ғана жан, ол да назарға мұқтаж. Ол да рахмет деген сөзге шөлдеп жүр. Ол да бір ауыз жылы сөз қалайды. Оған ешкім: «Сен бүгін ерекше әдемісің. Сен болмасаң, бұл үй үй емес. Мен сені қатты қадірлеймін», – деп айтпайды. Ол бәрін сезеді, бірақ үндемейді, себебі ол әйел. Әйел – басыңды қойып тыныс алатын жүрек. Әйел – жәннатқа бастар жолдың иесі, анаңнан кейінгі ең қамқоршы адам. Қадірлей біл, ертең кеш болып кетпесін.